Келевердеміз, құрметті көрермен, таң шолпандарға жалғастырайық. Біздің студиямызға келген меймандарымызбен таныс болыңыздар. Жақында Арт көше театры «Сен» атты жаңа мюзиклын сахналайды. Жалпы қойылым не жайлы, қай жерде өтеді, кімдер болады, кімдер өнер көрсетеді, осы жайында әңгіме өрбітпекпіз. Ендеше студиямызға келген меймандарымызбен таныс болыңыздар. Арт көше театрының жетекшісі және актерлері біздің студиямызда қонақта. Анас Бағдат, осы театрдың жетекшісі, таң шолпан Нұртілеуқызы. Және де бізде Ербол Нариманұлы, актер, әнші, қош келдіңіздер. Енді «Сен» театры жайлы, «Сен» туынды жайлы айтып жатырмыз. Мен негізі бұл туынды жайлы бір шамақ бар осыған дейінде естігенмін. Бірақ өздеріңіз көрерменге айта кетсеңіздер, «Сен» деген, яғни бұл көрермендерді, халықты, адамдарды сендіру мақсатында ма? Жалпы «Сен» деген өз сөздің бірнеше мағынасы бар ғой. Ал дәл осы туындыдағы мағына қандай нақты? Бұл Арт көше театрының бірінші спектаклі, камералық мюзикл. Композиторы қасымызда отырған Ербол Нариманұлы, режиссері, белгілі мюзикл режиссері Ислам Нұртазин. Арт көше театрын біз 2022 жылы жазда құрдық, мен жетекшісімін, негізін қалаушы. «Сен» мюзикліне келсек, өзіңіз айтқандай «Сен» бірнеше мағынаны білдіреді. Біріншіден, «Сен» сіздің жақындап айтылатын түрі, екіншісі ол сенім. Бұл сенім туралы. «Сен» мюзиклі негізі медиа сауатқа арналған. Өздеріңіз білетінде қазір мынау ақпарат заманы, бәріміз телефонда, яғни медианың үстінде отырмыз. Бұл медиа десе нақты үлкен бір телеарна болмаса, басылымдар болатынса, қазір бәріміз медиа болды. Сол кез осындай орайда енді түрлі жағдайлар болып жатыр. Алдамшылар да бар, әр түрлі жағдайлар. Бұл медиа сауат қазір өте маңызды, сондықтан «Сен» мюзиклінің негізгі оқиғалары сол медиадағы адамдар, кейіпкеріңіз айтатындай, бәріне сене береді, адамдар екі бөлінеді, бәріне сене беретіндер және ешкімге, еш нәрсеге сенбейтіндер. Осылай қызықты оқиғалар баяндай отырып, адамдарды сыни ойлау туралы. WhatsApp-қа болсын, әртүрлі мессенджерлерге келетін, әртүрлі хабарламалар бар, тіпті өзіміз баяғының классикаға айналып кеткен, мынаны 10 адамға жібермесең, андай болады, мындай болады. Бірақ көбіміз соған сеніп, жақындарымызға жіберіп жатамыз. Бұны біз қоғамның дерті деп атай аламыз ба? Әрине айта аламыз. Яғни сіздер сол дерттен емдейсіздер. Және басқаша көзқарас, басқаша бір бағытты ұсынасыздар, дұрыс па? Емдеу дегенге тікелей айтуға келмес, себебі өнердің негізгі қызметі ол тәрбие деп айтып жатқанмен, ол негізгі нақты мақсаттарының бірі емес, бастысы емес. Біз емдейміз деп айта алмаймыз, бірақ адамға сыни ойлау туралы былай ойласа болар еді ғой деген өзіндік бір көзқарас қалыптастырамыз дейсіздер ғой. Ұсыныс қой. Біз осындай ұсыныс сіздерге былайша айтқан кезде көрсетеміз. Сіздер өздеріңіз қабылдайсыздар ма, қабылдамайсыздар ма? Мархабат дегенде ғой. Енді Ербол мырза, өзіңіз айта кетсеңіз, дәл осы бір шығарманың толыққанды жүйесін қалыптастыру барысында қандай қиыншылықтар болды және сол ішінде орындалатын туындылардың қандай негізге қарай отырып арнайы осы актерлердің ойнайтын рөлдеріне байланысты ма, мамандықтарына байланысты ма, неге байланысты барлығын толықтырыңыз? Әлбетте, ол әр бір шығарылған шығармада өз қиындықтар болады. Бұл мюзикл жазған кезде бізде қиындық сөз бен әнді байланыстыруында болды. Бірақ ондай қатты бір қиын шешілмейтін нәрсе болған жоқ. Бізде бастапқыда бір кейіпкеріміз әнші болу керек болатын, актерға байланысты, және сіз айтпақша, оны речитативке ауыстыруға тура келді. Сондай шешімдер қабылданып жатты, бірақ біздің актерлар қойылған тапсырманы 100% жоғары деңгейде алып шықты деп ойлаймын. Енді көп болған жоқ құрылғанына театрдың. Жалпы театрдың негізі бағыты қандай? Арт көше тәуелсіз театр. Бұл жерде бір айта кететіні, тәуелсіз өнер, тәуелсіз театр, жалпы тәуелсіз бір ұйым десе, адамдар әртүрлі түсініп жатады. Бұл бір саяси мағынадағы емес. Тәуелсіз деген әртүрлі нәрседен. Мысалға тәуелсіз ойлау. Ол бір жақтан, мысалға өзіңіз білетінде Холливудта тәуелсіз кино бар, иә? Басында мен де түсінбейтінмін, ол кімнен тәуелсіз? Яғни ол жерде ол капитализмнен тәуелсіз. Яғни
Hollywood'da ol birinci nerse öner emes, ol jaqta biles. Ol biznes. Ha öner özünçe jasağısı kelet. Yağni memleket teatr kez kelgen uyumnun özünün sayasattar bar, e. Tövsüz öner, yağni tövsüz teatr asu plaş etkanda öz sayasatımızdı jürgüzü. Ol ne, buna taqırıpta erkin, bunanca waqta jasayık, mananı bulay jasayık degen. Sonday sebebi bärimizde әр түрлі мемлекеттік театрда, әр түрлі ұжымда жұмыс істеп көрген адамбыз бұл салада. Яғни, дәл осындай бір ұсыныстарды өздеріңіздің тараптарыңыздан халыққа не ұсынғыларыңыз келеді? Сіздер сол тәуелсіз театр ретінде соны ұсынасыздар, иә? Қандай тақырыпты, қандай формада, қандай уақытта, қалай ұсынғымыз керек? Жоба неге жымиып отырсыз? Неге жетекшілеріңіздің сөзі сіздің жүзіңізге күлкі сыйлап отыр? Келісіп отырмын. Келісіп отырсыз. Енді Таңшолпан, мына Одессадағы зираттардың бірінде Митрофановтың тақтасында былай жазылған екен: "Мен өл адамдардың рөлдерін өте көп сомдадым, бірақ оның ішін ешқайсысын шебер сомдаған емеспін" деп. Дәл осы бір рөліңіз арқылы сіздің жалпы осы театрдағы мансабыңызда бір ерекше рөл деп атай аласыз ба, және ол ертең тарихта қалады деп? Ашығын айтатын болсақ, енді тарихта қалуына бар күшімізді салуға тырысамыз. Біз қазір бір тарихта қалу мақсатында істеп жатырмыз деп те айта алмаймын. Қазіргі таңдағы ол менің рөлімді айтар болсам, Қазақстандағы жалпы бүкіл әлемдегі қыздардың ішкі жан айғайы, ішкі жан қиналысы, соны көрсеткіміз келеді және барлық әйел затына... Ол қай жағынан жан айқа? Енді қазір түрлі жағдайлар орын алып жатыр ғой, енді әлеуметтік желіде өздеріңіз байқап көріп жатырсыз. Енді осы мәселе қызық болсын, кешке спектакльге келіп көріңіздер. Сіздердің осындай жаман осы мәселе қызық болсын, біз бұл туралы айтпаймыз, бұны барлығын театрдан біліңіздер деген сияқты. Негізі қазір мына жарнамалық бағыттан мынадай да бір қадамдар, кейсінше сол бір болатын оқиғаны айтып, ал көрермендер сол оқиғаға қызығып баратын кездер болады. Мысалы, кейбір жайдарман ұйымдар болсын, басқа болсын, бұрын мысалы түсірмеңдер, көрсетпеңдер, мүлде салуға болмайды деген сондай бағытты ұстанса, қазір керісінше сәл бір үзінділерін салып қойыңыздар, ол үзінді арқылы ертең көрермен қызығып, содан кейін көреді деген сияқты. Сол себепті сізге мен қолқа салайын, ол қандай жан айқай? Кімнің? Мен кішкене кіріспез комментария айтсам, иә? Жетекші қорғап кетеді екен бірден. Қорғау деген емес, енді пікір қосу дейік. Таңшолпан айтқысы келіп отқан жан айғай дегенде қазір жаңағы барлығымыз, иә? Тәуелсіз өнер болсын, мемлекеттік дейік, басқа болсын, бәріміздің қазір ең көтеріліп жатқан тақырып, назар аударатын ол отбасылық зорлық-зомбылық. Бұл мюзиклде әртүрлі кейіпкер бар әр жақтан. Бірақ мюзиклдегі оқиғаның бір несі ол барлық проблема қоғамда болып жатқан бір-біріне тікелей байланысты. Сондықтан Таңшолпанның сомдап отқан кейіпкері ол осы отбасылық зорлық-зомбылық қайдан пайда болады? Мысалға, соңғы кезде қоғамда білесіз, өте қатты талқыланды оқиғалар. Бірақ бұл жерде тағы бір айта кететін жайт, сіздер бірнеше тарапты көрсететін шығарсыздар. Өйткені бұл жерде тек бір тараптан ер азаматтардың ғана кінәсі деген дүние емес. Яғни бұл жерде... Енді бұл жерде айтуға болады, бұны мюзиклге барып көріңіз деп. Жақсы, қойманың. Иә, біз жіптің бір үшін ұстаттық, екіншісін енді, иә. Арт көшенің құрылғанына бір жыл болды, иә? Бір жыл болды, иә. Жарнамалық бағыттан, яғни халыққа кеңірек таныстыру мақсатында қандай қадамдарға барып жатырсыздар? Мысалы, Испанияның Барселона қаласында Театр Нью деген театр бар екен. Яғни ол жерде арнайы келетін, яғни көрермендерге бір тетікшелер орнатып қойған екен. Ол егерде адамдар күлсе, сол тетікшенің яғни орын алады, яғни басылып отырады неше рет күлгені. Соған байланысты олар белгілі бір сомада, қателесіп 24 евро ма сондай ақша төлейді екен. Белгілі бір уақытқа дейін күлуге болады, содан кейін емін еркін тегін күле бере аласыз. Төлеп болғаннан кейін деген сияқты бір өздерінің сондай қадамдары, яғни жасап жатқан жарнама. Сіздер осы арт көшені алға қарай дамыту мақсатында қандай? Біз енді әрине ондай бір қалай айтсақ, капиталистік неде емес. Бізде қалай, бізде екі спектакліміз бар театрда, бірақ екеуі де негізі иммерсив театрдың несі, мынау көрермен мюзиклге егер әлеуметтік желіде парақшамыздан қарасаңыздар, көрермендердің бәрінің қатты таңғалатыны, айтатын бір нелер, біз өзіміз солармен бірге оқиғаға қатысқандай болдық. Біз солай жұмыс істейміз, бәрінің әсері солай. Камералық әрі жақын, үлкен зал емес, әр оқиғаны біз байланыстырып қойдық. Тіпті біз анау әлеуметтік желіге жазғанда айтамыз, келіңіз де оқиғаның қалай өзгеретініне сіздің де байланысыңыз бар, қатысыңыз бар.
Яғни, тағы да енді барғанда сезінесіз, біз айтқанмен сезінбейді шығар. Міндетті түрде келіңіз де, келесі эфирде айтыңыз. Иә, шынымен осылай екен деп. Осылай екен, осылай болды, біздің көзіміз жетті. Сондықтан шыққан адамдар көбінесе мындай да спектакль болады екен. Келіңіздер, өзіміз өзің сезінгендей боласың, шынымен оқиғаға қатысқандай боласың деп айтады. Біздің де бір көрерменге театрды басқа жаңа қырынан таныстырудың бір жолымыз сол болса керек. Тамаша, негізі айта кету керек. Құрметті көрермендер, соңғы кезде жалпы осы бір 2 жылдың көлемі деп айтайыншы, театрға қызығушылық басым көрермендердің арасында және театрға келетін көрермендердің сұранысы да жоғарылап келе жатыр. Бұл бір сіздердің еңбектеріңіздің алға қарай дамуына өзінің үлесін септігін тигізері сөзсіз деп білемін. Енді бізде алдағы уақытта тек осы 2 қойылыммен ғана емес, осы қойылымға барып келген көрермендер сіздерден тағы осындай бір тарапты ұсынсаңыздар, осындай бір бағытта спектакль болса деген сияқты өздерінің ұсыныстарын айтып, яғни қоржындарыңызға туындылардың саны көбейе берсін деген ғана тілек білдіреміз. Және әрине өз сіздердің құрамдарыңыздағы азаматтарды білеміз, елімізге танымал. Дәл осы театр саласы болсын, кино саласы болсын, өзінің үлесін қосып жүрген азаматтар. Сол себепті құрметті көрермендер, міне Арт көше театрының бүгін ұжымы біздің студиямызға келіп отыр. Мен барынша енді оқиға желісінің даму барысын сұрауға тырыстым, бірақ десе де жетекшісі де Таңшолпан да барынша сіздер келіп дәл сол жерде атмосфераны сезініп сонымен бірге сол қазанда қайнауларыңызды өтініп жатыр. Ендеше келіңіздер Арт көше театрының сен қойылымын тамашалауға шақырамыз. Сеніңіздер, сене білу керек және бізде барлығымыз еліміздің көркеюі болсын, адамдардың бір-бірімен қарым-қатынасының жақсаруы болсын, дәл осындай соңғы кездері орын алып жатқан жайттердің сейілуі үшін біз барымыз саламыз. Бұл кезге мамандық иелері сіздер театрдан, яғни өнер арқылы халыққа бір үндеу тастасаңыздар, біз өз бағытымызда жариялау мақсатында. Сол себепті барлығымыз бірге атсалыссақ, бұндай мәселе проблема болмайды деген ойдамыз. Барынша кемиді, азаяды деген үміттеміз. Ендеше шығармашылық табыс тілейміз тек қана. Міндетті түрде сол себепті алдағы уақытта біз сіздермен өте тығыз байланыста боламыз деген ойдамыз. Сеннен кейін қалың көрерменнің көпшілігі Арт көше театрын ұрандатып жүрсін. Сеніп келеді. Сеніп келеді, міндетті түрде. Біздің студиямызда қонақта болған құрметті көрермендер, театрдың жетекшісі Анас Бағдат, актриса, әнші Таңшолпан және Ербол. Көп рахмет, күндеріңіз берекелі болсын, сәтті өтсін. Таңшолпанға келгендеріңізге алғыс.